эфирдеміз, қымбатты көрермен, арнамызға енді ғана қосылып жатқан жандар болса, тағы да қайырлы таң тілейміз. Алтай арнасында Алтай таңы ақпаратты сазды хабары. Бүгін студиямызға келіп жайғасқан қонақтарымызда бар. Бүгінде қонақта Жанболат Мағзымов, еркін күрестен жаттықтырушы, және Сабыр Алмас, еркін күрестен Азия чемпионатының жүлдегері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Керемет. Енді жалпы сұхбатымызды дәл осы еркін күрестен деп жатырмыз ғой, сіз жаттықтырушысы Алмас, жаңағы еркін күрестен спортшы. Жақында өткен Азия чемпионаты туралы айтып берсеңіздер. Жалпы еркін күреспен қанша уақыт болды айналысып жүргеніңе? Жалпы еркін күреспен мен 2011 жылдан 1-ші сыныптан бері айналысып келем. Әкем 21-ші мектепте осы спорт залына апарып мені кішкентай кезімнен күреске болған. Қызығушылығын, демек, оятуға негізгі себепші әкең. Yeah. Жалпы жаңағы кумирің бар ма? Осы еркін күресте менің? Осы еркін күресте Данияр Қайсанов атты спортшы бар. Осы Шығыс Қазақстан облысының екі түркін Азия чемпионы, әлем біріншілігінің қола жүлдегері. Сол кісінің маған күресі өте қатты ұнайды. Мотивацияны сол кісіден алам деп айта аласың ба? Әлде жалпы неден мотивация аласың? Әрине, мотивацияны еркін күресте бізде әлем чемпионы, олимпиада чемпионы әлі жоқ. Сондықтан осы Қазақстан көктен көкке желбіретіп, әлем чемпионы болып, олимпиада шыңын қатаратын бірінші қазақ спортшы болып келді. Жанболат мырза, өзіңізге келетін болсақ, жаттықтырушы болып қанша уақыт болды қызмет атқарып жүргеніңізге? Негізі өзіңіз де осы спорт түрінен бастадыңыз ғой? Иә, әрине, мен 2016 жылы өзім спорттық мансабымды аяқтап, сол жаттықтырушы мансабына кіріскен едім. Қазір 7 жылдай уақыт өтті жаттықтырушы болып жүргеніме. Осы уақыт аралығында қанша шәкірт тәрбиеледіңіз? Шамамен бір 100-ей болып қалды. Мен көбінесе спортивный тарапта жұмыс істеймін. Содан кейін. Мақтан тұтатын шәкірттеріңіз бар ма? Әрине, мақтан тұтатын шәкірттеріміз көп. Енді біреуін бөліп бір айтатындай емес, өйткені жыл сайын бізде қазір чемпион Қазақстандар шығып жатыр. Былтыр екі чемпион Қазақстанымыз болды. Азия призерлары және де чемпион, әлем чемпионы шықты бізден. Дарын Әскербек деген. Сол сияқты биылғы жеңісіміз тоже жақсы деп айта аламын. Өйткені 6 чемпион Қазақстан шығып, 5-еуі Азиядан призер болды. 5-еуі де. Соның барлығын мақтан тұтамын деп айта аламын оқушыларым. Алмас, енді жаңағы өзің ең алғашқы қатысқан жарысың есіңде бар ма? Бір осы жарысты мен үшін бір қиындық тудырды деп айта алатындай, немесе осы соңғы жарыс туралы айтып берсең болады? Ең бірінші жарысым осы Өскемен қаласында қалалық жарыстар болатын. Сол қалалық жарыста мен ең бірінші қатысып, екінші орын иеленген болатын. Финалдық белдесуде әлі күнге есімде, Тапарғалиев Бақтияр деген балаға ұтылатын болатын. Сол балаға ұтылған болатын, сол балаға есімде. Бұл жолы қандай жүлдемен оралдың Азия чемпионатынан? Азия чемпионатынан Аллахтың қалауымен үшінші орынға иелендім. Бірақ Бішкек Қырғызстан еліне біз алтын үшін барғанбыз, бірақ Аллахтың қалауымен үшінші орын алдық. Оған да шүкір. Қандай қиындық тудырды ма өзің үшін бұл? Иә, әрине, Азия чемпионаты оңай болмайды. Әр елдің өзінің мықтылары келіп Азия чемпионатына бағын сынайды. Сондықтан Азия чемпионаты қиын деп те айтылып, үшінші орынға өте жақсы результат деп ойлаймын. Сен үшін бір ең ыстық жүлде деп айтуға келе ме? Иә, әрине келеді. Ал алтынды алып келіп отыр екенсің, бұны қай жақтан алдың? Бұл 2021 жылы Шымкент қаласындағы өткен Қазақстан Республикасы чемпионатының медалі. Осы бірінші рет чемпион Қазақстан болған кезім. Ең алғашқы алтын, енді қалай дегенмен алтын дейсіз ғой. Қандай әдіспен, әдіс тәсілің бар ма? Өзіңнің бір әдісің, мен осы әдіспен көбірек жеңіске жетемін деп айта аласың ба? Әрине, әр спортшының өзінің коронный әдісі болады деп айта аламын. Менің қарын әдісім сброс деген прием бар еркін күресте. Сол прием маған өзіме өте жақсы шығады. Жалпы осы жаттықтырушы болып жүрген Жанболат мырза, өзіңізге келетін болсақ, жаңа айтып кеттіңіз, Дарын Әскербек деген өзінің мақтан тұтатын шәкіртім бар деп, бірнеше жерлерде топ жарып жүр, елге танымал спортшы дегендей, сол туралы толығырақ айтып берсеңіз. Оқушым қазір жастар арасында қатысып жүр. Былтыр
жасы спринтер арасында әлем чемпионы болды. Азия чемпионатында күміс жүлдегер атанды. Сол мен өзім жалпы спорт интернатта жұмыс істегеннен кейін көбінесе сол юнош жасы спринтерге беремін де. Одан кейін ол жастар арасында ауысқаннан кейін ол баланы қазір Абли Ибрагимов деген біздің Әзербайжаннан келген жаттықтырушымыз бар, соған өзін ол сол қазір айналыстырды сол баламен. Негізі әлем чемпионы болып болдыр сол біздің немізде жаңа еліміздің туымызды жоғары көтеріп асқақтатқан еді. Алмасқа келетін болсақ, қалай мақтан тұтатын шәкіртім деп айта аласыз ба? Үнемі сіздің үмітіңізді ақтап жүр ме? Әрине, бұл жаңағы болашақта үлкен үміт күтемін бұл жаңағы оқушымнан. Сондықтан енді ары қарай бұл жеңістері, қазіргі жеңістері үшінші орын алды Азия чемпионатында. Негізі чемпион боламыз деп барған едік, бұйыртпадық дейміз. Бірақ бұл жай бастамасы деп айтамыз. Өйткені жасөспірімдер ол тек қана спорттың мансаптың бастамасы деп айтамыз. Және дәлі де жастар арасында және ересектер арасында өзін көрсетеді деп ойлаймын. Енді жаңағы жүлделерді алып келген екенсіздің жерде мадақтама қағазын алып келіпсіз, соны көрсетіп айтып өтсеңіз қайдан алған? Былтыр сол әлем чемпионатында чемпион болғанымыздан облыс әкімінен алған мақтау қағазым және де жылдың үздік жаттықтырушысы болған едім. Енді Азия чемпионатына жалғыз Алмас бармады ғой, қанша спортшыны алып бардыңыз, нешеуі жүлдемен оралды, соған бір тоқталып өтейік. Сол биылғы біздің жеңісіміз жеңісі болды деп ойлаймын. Бүгінгі жылым биылғы жылымыз, өйткені қазақстан чемпионатында 6 баламыз чемпион болды. Ол 15-ге дейін және 17-ге дейін санағанда. Соның 6-ауының 5-еуі қола жүлдегер атанды. 5 оқушымыз. Ол Бішкекке барғанда 4 оқушымыз қола жүлдегер атаған болатын. Сол енді биылғы әлем чемпионатына да қатысып осы жақында ғана келдік. Бірақ әлем чемпионаты биыл орын жүлдесіз бұйыртпады биыл. Алдағы уақыттағы бір жоспарларыңызбен бөлісіп өтсеңіз. Алдағы уақытта енді келесі уже сентябрь басталды уже. Келесі сезон дейді ғой, келесі жылға, келесі жаңа маусымға дайындаламыз. Алдымен оқу жаттығу жиынын жаңағы оздоровительный оқу жаттығу жиынын өтеміз де, одан кейін ары қарай уже 40-тен бастап кадрға шығып ары қарай дайындаламыз. Алмас, өзің алға қойған мақсатыңмен бөлісіп өтсең, енді сен үшін ең биік шыңы қандай? Осыны алсам деген әлем чемпионаты ғой. Иә, әр спортшының арманы ғой, олимпиада әлем чемпионы бол дейтін. Сол арман осы. Сол жаққа жетсем деген арман бар, кәдімгідей еңбектеніп жүрсің, сол арманның жолында, мақсаттың жолында деп айта аласың толығымен. Жақсы, Жанболат мырза, Алмас, келіп осындай бір сұхбаттарыңызды беріп, бөлісіп жатқандарыңызға үлкен алғыс айтамыз. Сұхбатымыздың соңында біздің облыс жұртшылығына, көрермендерімізге айтар таңғы тілектеріңіз болса. Әрқашан таңдарыңыз ашық болсын, әрдайым көңілді болыңыздар, және де жемісті және табысты болыңыздар. Қымбатты көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейін, бүгінде қонақта болған Жанболат Мағзумов жаттықтырушы және Сабыр Алмас еркін күрестен Азия чемпионатының жүлдегері. Ал біз өзіміздің хабарымызды арна тілшілері дайындаған кезекті айдарымыздан кейін жалғастыратын боламыз. Алтай арнасы қосулы болсын.